Құрметті өскемендіктер, 6 сәуірден бастап елімізде мемлекет басшысының бастамасымен Таза Қазақстан акциясы жүріп жатыр. Бір айға созылатын іс-шара көп нәрсені қамтиды. Ол дегеніміз сенбіліктер мен экологиялық акциялар, айналамызды тазалыққа келтіру жұмыстары, жағалауларды қоқыстан аршу, тал егу, көше және ауылдар тазалығы. Облыс әкімінің тапсырмасымен қаламызда арнайы жоспар әзірленіп бекітілді. Соңғы 3 апта көлемінде коммуналдық қызметтер орталық және шағын көшелерді күні-түні тоқтаусыз тазалап жатыр. Алдымен орталық, содан кейін шеткі аудандар біртіндеп бүкіл қала территориясы толық тазалық жұмыстарымен қамтылатын болады. Бізге қосылатын таза өлке деп аталатын акцияға атсалысатын адамдарға ерекше құрмет деп айтуға болады. Олардың қатарында белсенді студенттер де бар. 20 сәуір киелі мекен күні біз қаламыздағы ескерткіштер мен мемориалдық кешендерді, скверлерді ретке келтіреміз. Келесі 27 сәуірге дейін жасыл аймақ апталығын тал егу, ағаш көшеттерін отырғызу жұмыстарын арнаймыз. Мамыр айының басында біздің волонтер жастар жалғыз басты қарт адамдар мен ардагерлердің ауласын тазалап беруге күш салмақ. Жастардың бұл бастамасы өнегелі ұрпақ деп аталады. 11 мамыр Мөлдір Бұлақ күні Ертіс пен Үлбі жағалауын қоқыстан тазартуымыз керек. Бұл экологиялық акция ең алдымен өзіміз үшін, сүйікті қаламыз үшін өте қажет. Сондықтан бұл бастамаға ешкім бейжай қарамайды деп ойлаймын. Құрметті ағайын, өзіміз өмір сүретін, өзіміз өсіп өнген Өскеменнің тазалығына бір кісідей атсалсайық.